Құрметті студенттер, сіздің назарларыңызға ядролы гамма-резонанс спектроскопиясының негіздері пәні бойынша 4-ші дәріс. Дәрістің тақырыбы – безбауырлық эксперименті. Дәріс жоспарында 3 сұрақ бар. Біріншісі – эксперимент өткізу сұлбасы. Екіншісі – безбауырлық спектрометрі. Үшіншісі – безбауырлық спектр және доплердік бойлық эффектісі. Экспериментті өткізу сұлбасы мезбаурлық спектрометр. На суретте мезбаурлық спектрометрдің ең жиі қолданылатын геометриясының өту немесе жұту геометриясының функционалдық схемасы сұлбасы көрсетілген. Мұнда дірілдегіш, содан кейін жұтқыш, детектор, талдағыш, компьютер. Рет-ретімен орналасады. Компьютер ол дірілдегіш пен талдағышты басқарып отырады. Гамма-кванттар көзден ұшып шығып, жұтқышқа келеді, ұшып келеді де, жұтылады да, екінші жағынан шығарылады да, детекторға түседі. Кейбір жағдайларда осы жұтқыш шашырау геометриясында ол шашырағыш болып алынады. Құрамында аналық ядролары бар, зерттелінетін үлгіні гамма-кванттар көзі ретінде пайдалануға болады. Сол жағдайда жұтқыш ретінде эталондық үлгіні қолданылады, яғни зерттелетін үлгіні мына жерге қоямыз да, гамма-кванттар шығаратын мына жерге эталондық натрий нитроприсиді жіңішке сызығы бар үлгісін қоямыз да, сонда біз спектр тіркейміз. Безбаурлық спектрометрдің құрама бөліктері. Жаңа айтып кеткендей, дірілдегіш вибратор, көздің қозғалыс доплер жылдамдығының уақыттан тәуелділігінен алдын ала берілген формасын қамтамасыз етуге арналған. Бір детектор, оның функциялары. Бірінші функциясы гамма-кванттардың резонанс жұтылу шашырау шығару және конверсиялық электрондардың немесе екінші реттік рентген кванттарының шығару. Екінші функциясы электроимпульстарды қалыптастыру. Талдағыш анализатор электроимпульстарды дискриминациялауға, сорттауға және жинақтауға арналған. Ал компьютер арқылы ақпараттар жинақталады және резонанс спектрометр электрондық блоктар басқарылады. Спектрометрдің екі жұмыс режимі бар, жасау режимі. Амплитудалық анализ режимінде амплитудаға гамма-кванттар энергиясына тәуелді электроимпульстарының санау қарқынын тіркеледі. Екінші жасау режимі спектрометрдің спектр тіркеу режимінде жұтқышқа қарағанда көз қозғалысының доплерлік жылдамдығы периоды 0,1 секундта шамамен өзгеруінің әртүрлі уақыттық заңдарымен спектр тіркеледі. Келесі слайдта қозғалыс формалары көрсетілген, яғни дірілдегіш немесе гамма-кванттар көзі немесе жұтқыш осындай заңдылықпен қозғалу керек. Біріншісі ара тәрізді пішінді тұрақты үдеумен қозғалу, сонда қозғалу формасы мынадай болады, мына жерде периоды Т деп көрсетілген. Екіншісі Б үшбұрыштық пішінді тұрақты үдеумен қозғалу, яғни жақындайды, шегінеді, жақындайды, шегінеді. Тұрақты, үшіншісі тұрақты жылдамдықпен қозғалу, жақындайды да, сосын тұрып қалады да, шамалы уақыттан кейін қайтадан қозғалады, кейін қарай шегінеді, осылай қозғалады. Үшіншісі, төртіншісі нөлдік каналда санауды бекітіп тұрақты жылдамдықпен қозғалу, яғни мына жерде жақындаған кезде орта күйінде қалып қояды да, сосын уақыт өтеді қайтадан қозғалады. Бесіншісі трапециялық заңмен қозғалу, мынандай заңмен қозғалады. Және гармоникалық, алтыншысы гармоникалық заңмен қозғалу. Енді қозғалыстың форма қолдану ерекшеліктері бар. Бірінші форма ең жиі қолданылатын, негізгісі осы. Екінші формасында бір мезетте доплер жылдамдықтар шкаласы бойынша айналық бейнеленген қос спектрлер түсіріледі де, оларды бір біріне қосқанда геометрик эффект жойылады. Айталықтай мынандай қозғалыс болған кезде, жақындаған кезде геометрик эффект пайда болады. Кесінше түсірген кезде ол шегініп тоқтап қайтадан шегінетін, ол да сол екеуін қосқан кезде мынандай үшбұрышты тәрізді аламыз формасын. Үшінші формасы қолданған кезде тіркегіш аспаптың электронның бөлімдегі параметрлерінің уақыттық тұрақтандыруы жоғары дәрежелі болуы қажет. Яғни
мына форма қолданған кезде ешқандай әсер келтірмеу керек осы электрондық бөлімдеріне. Төртінші форма тіркегіш аспаптың электронның бөлімінің параметрлері уақыт бойынша өзгеруін ескеруге мүмкіндік береді. Яғни мынада сондай мүмкіндіктер бар. Бесінші формасы спектрдің керек аймақтарын түсіру арқылы тәжірибе өткізу уақытын азайтуға мүмкіндік береді. Егер де мына қолданған формаларда барлық уақытта осы керек-керек емес нелерді интервалдарын тіркей берсе, мына жерде мына форма қолданған кезде біз белгілі бір интервалдарды керек интервалдарды тіркейміз де спектрді және де сонымен уақыт үнемдейміз. Және де 6-шы форма мұнда айтылған былай. Бірінші 5-ші формуланы қолдану кезінде кейбір уақыт аралығында импульстар тіркелмейді. Мұндай ауыспалы процестер 6-шы формасын қолдануға кезінде болмайды. Бірақ бұл жағдайда алынған спектрде доплер жылдамдық мәндері бір қалыпты емес торда орналасады. Сонда мынадай гармоникалық заң. Келесі слайд. Спектрдің тіркеу әдістері. Тіркелінетін сәуленің түрі үлгіге ену тереңдігіне немесе үлгіден шығу тереңдігіне, яғни мезбау спектр құрайтын үлгінің аймағына байланысты. Ол қандай сәулелер? Гамма кванттар. Олардың шамамен 100 микрометр тереңдіктен алынады. Конверсиялық электрондар, біз оны алдын айтып кеттік, ол өте жіңішке қабатта орналасатын атомдар ұшып шығады. Шамамен ол 0,13 микрометр, яғни 300 нанометр тереңдіктен. Конверсиялық электронмен қоса шығатын осы екінші реттік рентген сәулелер. Олар ол тереңде жатады, сол шамамен 20 микрометр тереңдіктен ұшып шығады. Яғни осыған байланысты мәліметтерді әртүрлі алынады да, және сәйкесінше егер де бір спектрометрдің ішінде 3 осы бір мезгілде, бір мезетте 3 сәулені тіркейтін болсақ, онда біз рет-ретімен, тереңдігімен осы әртүрлі спектрлер сәйкесінше әртүрлі тереңдікте фазалық құрылымын анықтауға болады. Детектордың қандай түрлері бар? Сцинцилляциялық детектор, ол негізінен натрий йод қолданылатын кристалл, газдық пропорционалды санағыш, жартылай өткізгіштік детектор және де резонанс детектор. Мұнда гванттар көзі қарағанда қозғалмайтын детектор ішіндегі резонанстық жұтқыш конвертердің екінші реттік сәуленің тіркеледі. Келесі слайд. Тіркеу нәтижесінде гамма кванттар көзінің қозғалу жылдамдығының өзгеру заңына сәйкес келетін әртүрлі доплер жылдамдықтарына сәйкестелінетін электр импульстардың уақыттық тізбегі қалыптасады. Эксперимент геометриясы. Біз алдын айтып кеттік, өту немесе жұту геометриясы, мұнда мезбауырлық спектрінен гамма кванттар өткен үлгін бүкіл көлемінен мәліметтер алынады. Гамма кванттар көзден ұшып шығады да, жұтқышқа үлгіге түседі де, екінші жағын шығады да тіркеледі. Яғни мына көлемдегі барлық ядролар туралы мәліметтер аламыз. Екінші, шашырау соның ішінде кері шашырау геометриясы үлгінің беттігінде аймақтар зерттелінеді. Мына жерде гамма кванттар осы пропорционалды детектордың ішіне үлгі тұрады. Ұшып шығады да, терезесіне бериллий орналасқан, бериллий жасалған терезеден гамма кванттар кіреді де, беттіктегі ядроларды қоздырады да, сонда электрондар ұшып шығады. Мына жерде сонда сым тұрады, жоғары кернеу келтірілген сол сым электрондарды импульс ретінде тіркейді де, сонда біз осы жаңа айтып кеткендей 300 нанометр тереңдіктен мәліметтер аламыз. Осы мысал тіркеу схемалары. Және жаңа айтып жатқандай SAD ол мезбауыр көз, жұтқыш және детектор. Мезбауыр спектр дегеніміз бұл импульстарды сандау қарқындылығы жұтқышқа қарағанда гамма кванттар көзі қозғалуының доплер жылдамдығынан VII канал нөмірі тәуелділігі. Белгілі уақыт интервалында қалыптасқан электр импульстарының NI саны импульстардың санау қарқындылығы деп аталады. Мезбауырлық спектр және доплер эффектісі. Жалпы жағдайда жұтқышқа қарағанда алыс орналасатын сәуленің көзінің еркін қозғалыс гамма кванттарының шығарылатын және жұтылатын энергиялары мынадай қатынаспен байланысады. Мұнда E0 дегеніміз ол шығарылатын гамма кванттың энергиясы, E гамма ол жұтылатын гамма кванттың энергиясы, V ол жұтқыш ядроға қарағанда шығарғыш ядроның қозғалыс жылдамдығының шамасы, тета дегеніміз, тета міне, шығарғыш ядроның қозғалыс жылдамдығы мен гамма кванттың толқындық вектор арасындағы бұрыш. Сонда мынандай формула.
В жылдамдықпен қозғалатын ядро мен гамма кванттық қару процесінің схемасы. Сал мына жерде ядро, ол в жылдамдықпен қозғалады, мынадай бағытта. Мына гамма кванттың шу-шуы бағыты, энергиясы. Айтарлықтай, мезобарлық спектроскопиясында алыста орналасқан көздің шарты V көбейтілген тау R арағаштан анағұрлым төмен орындалады. Себебі V максимал шамасы 10 мм секунд жылдамдығы қозғалатын, тербеліп тұратын гамма кванттар көзінің. R ол арағаштық детектор мен гамма кванттар көзінің арасы 10 см де болады. Және де энергиясы 14,14 кВт, 57-ші темір үшін. Сонда V тау көбейтінісі есептеген кезде шамамен 3 көбейтілген 10 минус 27-ші дәреже. Ал біз жаңа айтып кеткендей арағаштығы 10 см, яғни 0,1 метр. Әлдеқайда мынау төмен шама. V көбейтілген тау. Көздің қозғалыс жылдамдықтары релятивтік болмаған жағдайда гамма кванттың энергиясы осындай формадан анықталады. Сонымен гамма квант энергиясының өзгеруі шығарғышы ядро қозғалыс жылдамдығы және гамма кванттың толқындық векторы арасындағы бұрышқа тәуелді. Мына бұрышқа. Доплердің бойлық эффектісі болған жағдайда, мына бұрыш 0 болғанда, яғни бір бағыттас болғанда, және көз жылдамдығы аз болғанда, жарық жылдамдығы қарағанда, онда формула мынадай түрінде жазылады. E гамма тең болады. E0 қосу E гамма көбейтілген V бөлінген C. Сондықтан ядролық деңгейлердің аса нәзік бөлшектенуі болмағанда мезобарлық спектр синглет сызығы болып табылады. Мына жалғыз сызық ол синглет деп аталады. Көріп қандай мына жерде шкала, жылдамдық шкаласы бойынша оның орналасу және энергиялық шкаласында. Және мына жерде VN деп тұр. Гамма квант резонансы жұтылғанда тау уақыттан кейін сол мезобарлық ауысының энергиясы бар гамма квант немесе конверсиялық электрон шығарылады. Бірақ осындай шығару акті детектормен тіркелмейді. Себебі біріншіден барлық ауысу актілеріне тек қана бір бөлінген бір қосу альфа актілерінде гамма квант шығарылады. Альфа жаңа біз алдына айтып кеткен ол ішкі конверсия коэффициенті. Темір үшін ол 9-ға тең, яғни осы шығарылатын 10-нан біреуі ғана гамма квант шығарылады. Альфа темір үшін. Екіншіден осы шығарудың ықтималдығы барлық бағыттарды бірдей, яғни ол 2π бұрышта шығарылады. Резонансты жұтылудан кейін детектор тіркелетін шығарылған гамма кванттардың үлесін бағалайық. Ротинг болады, сигма бөлінген 4π, яғни 4π жан жаққа кеңістікке таралады, сонда мына формула. Мұнда сигма деген гамма кванттар екінші реттік сәулелердің бұрыштық апертурасы, DD деген детектор терезесінің диаметрі, L деген жұтқыш және детектор арасында қашықтық. Онда диаметр детектордың терезесінің диаметрі 2 см болса, және әдетте арағаштық 10 см, жүзгіш пен детектор арасында, сонда ро ол 2,5 көбейтілген 10 минус 3. Яғни 10 мыңнан 25. Енді резонансты это М көбейтілген хи бөлінген бір қосу альфа көбейтілген n шексіз қарқынылығы бар гамма кванттарын екінші реттік сәулелердің үлесін тіркеу үшін керекті статистиканы бағалайық. Қандай статистика болу керек осын тіркеу үшін? Мұнда это m деген эффектінің максимал шамасы осы жуықтап алғанда 0,1-ге деп аламыз. Хи ол мезобарлық ауысу энергия бар гамма кванттардың мезобарлық гамма кванттарының үлесі, оны 0,7 деп аламыз 57-ші темір үшін. Ал n шексіз бұл резонанс болмағанда санау қарқындылығы. Алдыңғы суретте мына солар көрсетілген. N шексіз мына жерде NM мынау жаңа резонанстық емес солар көрсетілген. Мына жерде K. Бұл үшін тіркелетін сәуленуге осы үлестің шамасы спектрдегі статистикалық қателердің стандарт ауытқуын арту керек. Это m көбейтілген k көбейтілген n шексіздік бөлінген 1 қосу альфа көбейтілген ро ол стандарт ауытқудан арту керек, яғни кем болмау керек, яғни түбірасынан nm осы формула. Мұнда nm бұл это m эффектінің максимал шамасы аймақтағы санау қарқындылығы. Соны есептейік. N шексіз жоғары болайық. Мына есептеген кезде
жаңағы мәндерін қойғанда 9 мына жерде жаңа айтып кеткен максимал эффект шамасы және сана несі бәрін есептегенде 3 көбейтілген 10 9 дәрежеде импульс. Яғни жаңа айтып кеткен екінші рет гамма кванттарын тіркеу үшін бізде 3 миллиард импульс жинауымыз керек. Оны әдетте былай қарағанда егер ең күшті гамма кванттар көзі болса бір тәуліктің ішінде шамамен 10 000-20 000 импульстар жиналады. А егер көріп отырсыздар, мынадай 3 миллиард импульс жинау деген әлдеқайда қанша уақыт керек. Айтарлықтай қағида бойынша экспериментте мындай статистика алу қиын мәселе болып табылады. Яғни неде тәжірибеде мынадай статистика алынбайды. Яғни біз екінші реттік гамма кванттарды елемеуге болады. Енді әдебиеттер осы көрсетілген мына жерде қолданған әдебиеттер және студенттерге қойылатын сұрақтар. Біріншісі, Мезбаус спектрометр құрамында не бар? Қандай элементтерден тұрады? Екінші сұрақ, спектрометрдің жұмыс режимдері қандай? Үшінші, спектр қандай әдістермен тіркеледі? Төртіншісі, импульстардың санау қарқындылығы дегеніміз не? Бесінші сұрақ, екінші рет гамма кванттар тіркеуі мүмкін бе? Осындай сұрақтар қойылады. Тыңдағандарыңызға рахмет.